70 жас жел айдаған желкендейсің, 90 мен 100-ге өтер өткелдейсің. Бұл жаста адам көңілі нәзік келеді, жылы сөзге жұбанып кемсеңдейсің. Жапырағы жайылған бәйтерек боп, бұра тартпай жайқалып теңселгейсіз. 70-тің де мәресін бұзып өтіп, 80-нің сеңгірінде еңсергейсіз. Отырып 90 жастың қақ төрінде, 100 жастың шаңырағында бір көргейсіз. 70 деген ақсақал шен алған уақыт, аман болып ұрпақ өнсін солар жақұт. Көп адамға бұл 70 бұйырмады, бұл жасқа жеткен жақсы, көрген бақыт. Қажырлы еңбек келесіз көрмей тыным, жарық болсын шырағыңыз сөнбей тұғын. Алланың берер жасы таусылмасын, мәңгі болсын ғұмыр жас тілейтінім. Жарық жұлдыз сөнбесін, жана берсін, жақсы күндер әулетте бола берсін. Өтіп жатқан ұлы той құтты болып, тойдың арты жалғасын таба берсін. Өлеңді жазған Махамбет Сахиұлы Адаев.